достарыма барып, адресіп... 1986 жылға 90 оқиғасына қатысқан Халелхан Әділханов әлі күнге әділдік табалмай жүр. Осыдан біраз бұрын ол өзін оқиғаға қатысушы деп тануын талап етіп сотқа жүгінген. Мақсаты 90-шылар маскүнем деген жаладан арылып, ауруханаға емделуге жеңілдік алу. Бірақ енді соңғы кезде міне денсаулығымыз сыр беріп, міне жақында осы инфаркт алып қалдым. Енді ауруханаға бір нәрсеге қаралайын десек, 90-нан ақталған қағаз әкелді. Реабилитация қағаз әкелді. Ал содан міне мұрным сынған, ерніме соң кеселіне операция істеттім, қолым сынған, осының бәрі доказательство болмай жатыр. Сот 90-шыдан оқиға кезінде милицияға түскенін дәлелдейтін құжат талап еткен. Осындай қағаз арқылы ғана оны ақтауға болатын көрінеді. Шағымданушы болса, оқиға туралы жарық көрген кітаптардағы суреттері мен Аллажар деректі фильмдегі өз бейнесін көрсетіп, ақтауда емес, оқиғаға қатысқан растау сұрайды. Олай болмаған жағдайда 90-шы басқаша әрекетке көшпек. Мені ақтамаса, онда мен бүкіл осы Қазақстандағы 90-ға қатысқан азаматтарды түгел жинап, басқадай шара өткіземіз. Митинг өткіземіз, голодовка жариялаймыз. Бұның аяғын даже саяси көтеріліске ұласуы да мүмкін. Себебі ашынып жүрген. Қазір біздің жасымыздағылардың көбі жарымжан, жартысы өліп қалды. Жартысы не пенсия алмайды, не жұмысқа жарамайды. Өкінішке қарай сот шағымданушының арызын тағы да қанағаттандырмады. Ол енді заң бойынша 6 айдан соң ғана сотқа жүгіне алады. Осылайша кезінде өзге өкіметтен зардап шеккен 90-шы бүгін өз өкіметінен өгейлік көріп отыр. Енді ол алдын ала бекінгендей наразылық шараларын бастамақ.